Елордада адвокат Анас Нур өлтірді. Полицияның мәліметіне қарағанда ауыр қылмысқа бармас бұрын Құмар Бердалин есімді азамат анасымен қатты жанжалдасқан. Бұл деректі айғайды естіген көршілер растап отыр. Баласының қолынан өлген марқұм 72 жаста екен. Қылмыс болған пәтер тергеу амалдарына байланысты қазір жабық. 8-ші қабаттағы пәтер балконының терезесі де шағылған. Ал күдікті сот үкімімен 2 айға қамауға алыныпты. Көршілердің айтуынша, Бердалин анасымен қатты жанжалдасып, қол жұмсаған. Зейнеткер сол соққыны көтер алмапты. Адвокат Құмар Бердалин Қарағанды облыстық адвокаттар коллегиясында тіркелген, әріптестері оған қатысты мәлімет бергілері жоқ. Айта кетейік, адвокаттыққа дейін Бердалин әскери прокурор қызметінде атқарған екен.